Қазақстанда ангус тұқымы едәуір танымалдылыққа ие болып келеді. Аталмыш тұқым етті бағыттағы ірі қара мал ішінде үздіктердің қатарында. Бұл өз кезегінде тұқымның генетикалық және жоғары мәрмәрлі еттің жоғары дәмдік және сапалық ерекшеліктеріне байланысты. Тұқымды асыл тұқымды мал өсіруге пайдаланады және асыл тұқымды бұқаларды жергілікті тұқым сиырлармен шағылыстыру арқылы тауарлы мақсатта өсірілетін табынды жақсарту үшін. Бұл бейнежазбада біз аталған шағылыстыру түрінің артықшылықтары туралы сөз қозғайтын боламыз. Ангус тұқымының бұқасынан алынатын ұрпақ қандай белгілерге ие болады? Тұқымды басқаларынан ерекшелейтін қара түске, туған кезде салмағының және басының кішкентай болуының арқасында төлдеу жеңіл өтеді. Азыққа кететін шығынның аз болуымен қатар, бұқашықтар мен піштірілген малдардың орташа тәуліктік өсімінің жоғары болуы. Бұл өз кезегінде жас төлдерді сату кезінде үлкен табысқа қол жеткізуге мүмкіндік береді. Ұрғашы сиырлардың тез жетілуі, ерте жас шамасынан ақ олар шағылыстыруға қатыса алады. Мүйізсіздік, тұқыл және ұяң мінез. Бұл өз кезегінде жануарлармен жұмысты жеңілдетеді және дене жарақатын алу қаупін төмендетеді. Қоршаған орта және күтіп бағудың қатаң шарттарына жақсы бейімделеді. Бүкіл әлемге танымал Ангус Биф брендіне жататын жоғары сұрыпты ет шығымның жоғары болуы. Бұл халықаралық нарықта танылған ең сапалы мәрмәрлі сиыр еті. Асыл тұқымды бұқаны сатып алу үшін сіз ангус тұқымы бойынша республикалық палатаға ұсыныс жіберуіңізге болады. Республикалық палата аталмыш тұқымды жақсарту және танымал ету жұмыстарымен айналысады. Палата сізге асыл тұқымды бұқаны сатып алу үшін қажетті шаруашылықты анықтауға көмектеседі. Өндірушілік жүйе мен экологиялық аймақ негізінде өндіруші бұқаны іріктеу, асыл тұқымдық есеп жүргізу бойынша арнайы білім алу, етті бағыттағы мал шаруашылығын жүргізу мен технологияларын пайдалану бойынша кеңестер алу. Бұқаны сатып алғаннан кейін сіз Дала ангусы бағдарламасына қосыла аласыз. Бұл бағдарлама арқылы Ангус палатасының мүшелігіне тегін қол жеткізесіз. Жыл бойы өткізілетін жиналыстар мен имидждік көрмелер және сайыстарға қатысуға мүмкіндікке ие боласыз. Тауарлық мақсатта өсірілетін табын бойынша асыл тұқымдық есеп жүргізу, алынған төл бойынша сарапшы маманның бағасы мен сапа сертификатына тегін қол жеткізесіз. Палата арқылы сертификатталған бордақылау алаңдарына төлдерді қымбат бағада сату, палатамен өзара ынтымақтастыққа қол жеткізу арқылы асыл тұқымды бұқаны сатып алу және іріктеу үдерісін жеңілдетуге болады және мал басын өсіру және сатудың барлық кезеңдерінде қолдау табасыз.